ескерту, әкімшілік жауапкершілікке тарту, айыппұл қылмыстық іс. Талап сақтамаған тұлғаларға қолданылатын жаза қатаң. Полиция қызметкерлері төтенше жағдай ережелерін түсіндіріп, қоғамдық қауіпсіздіктің сақталуын қатаң бақылау алған. Қазіргі таңда облыс аумағында орналасқан 363 қоғамдық мекеме өз қызметін кешкі сағат 22:00-ге дейін шектеді. Вы знаете, да, что не более 50 человек у вас должно находиться в вашем заведении. 22 часа, 22:00 часов вы должны освободить, чтобы посетителей уже не было. 8 көңіл көтеру мекемесінің иелері әкімшілік жазаға тартылды. Оның 6-ауы Көкшетауда, қалған 2-уі Степногорск қаласы мен Аршалы ауданында. Тәртіп бұзғандар қатарында мейрамхана, тойханалардан бөлек, үйде отырып бүлік салған азаматтар да бар. Также за период объявления чрезвычайного положения в Республике Казахстан төтенше жағдай жарияланған сәттен бері облыс аумағында 4 қылмыстық іс тіркелді. Оның 3-уі жалған ақпарат тарату дерегі бойынша тіркелген. Карантин режимінен бас тарту дерегі бойынша да қылмыстық іс қозғалды. Азаматтар жалған ақпарға арандап қалмауы тиіс. Даурықпа дерек таратқан тұрғындар 1000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлеп 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ауғанбек Мұнарбекұлы, Жамал Габдуллина, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.